Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен тілсіз жауды тізгіндеген түркістандық өрт сөндірушілер мен полиция қызметкерлеріне мемлекеттік наградалар берілді. Марапатты Түркістан қаласына жұмыс сапармен барған ішкі істер министрі, полиция генерал-лейтенант Ерлан Тұрғынбаев табыс етті. Ерлігі үшін медальмен 4 өрт сөндіруші мен полиция қызметкері Әлімқұлов Бағдаулет, Жұмабаев Құралбек, Сейдахметов Рүстем, Убайдулаев Бағлан және полиция майоры Қанат Рақышев марапатталды. Сонымен қатар ведомство басшысы ішкі істер министрінің өртте көрсеткен қайсарлығы үшін медалін полиция подполковнигі Ермек Үсербаев пен Қайрат Әлекешевтің кеудесіне тақты. Сондай-ақ өрт кезінде денесінің 30% күйік шалған азаматтық қорғау подполковнигі Бақытжан Әбдіғаппаровқа екінші дәрежелі айбын орденін министр үйіне барып табыс етті. Естеріңізге сала кетейік, 10 қыркүйекте Түркістандағы Royal Grand қонақ үйінде өрт шығып, газ цистернасы жарылған болатын. Апат кезінде 50 адам көшіріліп, 11 қызметкер жараланған еді. Менің орнымда басқа бір осы қызметте істейтін адам болса да осылай істер еді деп ойлаймын. Сол үшін, ерлік үшін марапат беріп атыр. Осылай бізді ерлігімізді бағалап, Қазақстан Республикасының президентіне үлкен рахметімізді айтамыз. Медаль алған орден қызметтестерімді осылай құттықтаймын.